Бірлік пен ынтымақтың мерекесін бөрлі жұртшылығыда кең көлемде атап өтті. Аудан орталығындағы Жәңгіров саябағында этномәдени бірлестіктер киіз үйде салт дәстүрлерін көрсетсе, жиналған халыққа аудан өнерпаздарының мерекелік концерті ұсынылды. Біздің еліміз бірнеше ұлт пен ұлысты қиын кезеңде қанатының астына алып, бүгінде бірнеше ұлт тату тәтті күн кешіп жатыр. Ауданымызда көптеген ұлыстар мекен ететінін ескерсек, айтулы мерекенің орны ерекше. Бұл күні Ақсай қаласының орталығындағы Жәңгіров саябағына мейрам тойлауға келген жерлестеріміздің қатары аз болмады. Жиналған көпшілікті аудан әкімі құттықтап, еліміздің тұрақтылығы мен бірлігі үшін қызмет етуге шақырды. Құрметті жерлестер, қымбатты достар, баршаңызды айтулы мереке Қазақстан халқының бірлігі күнімен шын жүректен құттықтаймын. Тәуелсіз Қазақстанның бүгінгі жеткен жетістіктері барлық қазақстандықтардың татулы да келісіммен атқарылып жатқан ісі деп білеміз. Аудан басшысы бірлік пен тұрақтылық жолында қызмет етіп жүрген бір топ жерлестерімізді марапаттады. Достық үйі жанынан жеті мәдени бірлестік ашылып, түрлі шаралар өткізіп жүр. Мереке күні киіз үйде әр бірлестіктің салт-дәстүрлері мен ұлттық тағамдары көрсетілді. Татулығы жарасқан елдің болашағы да жарқын болады, дейді жиналғандар. Құрметті қазақстандықтар, барлығыңызды мына 1 мамыр бірлік күнімен шын жүректен құттықтаймын. Енді бүгінгі біздің Ақсай қаламызда осы мерекеде аталып өтіп жатыр. Енді өзім қазақ бірлестігі атынан шығып отырмын. Бұл жерде енді түрлі ұлт өкілдері қатысып отыр. Басты мақсатымыз елдің бірлігі. Енді тек қана болашақта да осы бірлігімізден айырылмай, жоғарыға қарай еліміз өркендеп өсе берсін. Саябақта сонымен қатар қолөнер шеберлерінің жасаған бұйымдары сатылымға шығарылды. Олардың арасында ойыншық қуыршақтар да, сабындар мен түрлі мүсіндерді көруге болады. Қала тұрғындары жайма шуақ күнмен орайлас келген мерекенің әр қазақстандық үшін орны ерекше екеніне тоқталып, барша халыққа ақ тілектерін жеткізді. Дорогие мои казахстанцы! Құрметті қазақстандықтар, ақсайлықтар, қадірменді достар, осындай керемет күні баршаңызды құшағыма алғым келеді. Қаламызда мереке жоғары деңгейде өткізіліп жатыр. Біз барлық ұлт бір аспан астында достықты ту етіп күн кешудеміз. Осы татулық ұзағынан болсын. Барлық ұлттардың достығына тарихи тұрғыдан көптеген мысалдарды да келтіруге болады. Мереке құтты болсын. Қала тұрғындары мен қонақтар үшін спорттық жарыстар да өткізілді. Жиналған көпшілікке аудандық демалу орталығының өнерпаздары әсем ән, мың бұралған би және де жыр термелерін тартып етті. Өтепберген Қарасай, Марат Жұмағалиев, Ақжайық телеарнасы.